Сәлем достар, таңертеңгісін осылай ұйқыдан тұрып, бет-қолымды жуып, кашамды пісіріп, шайды қойып, балаларды оятып жатырмын. Гүлдер осындай өте әдемі болып тұр ғой. Бізде бірінші Айша оянады, одан кейін барып Айтөре оянады. Айшаны оятып, екеуін киіндіріп, тамақтарын беріп, Айшаны мектепке, Айтөрені садикке апарып тастаймын. Айтөре жыламай қалды, сонымен өзім үйге қайттым. Қазір үйге келіп, тамақ шайымды өзім дұрыстап ішіп аламын. Одан кейін жолдасым жұмысқа, мен жұмыстарыммен больницаға анда-мында шығамын. Біз келдік үйге, Айша сабақтан келді. Енді қазір газды жуып алдым. Үстіне осылай фольга төсеп тастап жатырмын. Соңғы күндері мүлдем үлгермей жүрмін. Күнде газ жууға уақыт болмайды. Сол себепті кішкене болса да осы фольганы төсеп қояйыншы дедім. Вытяжкамды сап-сары болып кетті. Вытяжканы да жуып алу керек. Вытяжка жуу өте қиын негізі. Тез майланып кетеді ғой. Сонымен жұмыс жетеді. Мектеп басталғалы сабақ оқыту керек. Айша екеуміз рисовый каша жасап ішіп алдық обедте. Одан кейін мен біраз кірлердің бәрін шығарып, жуып тастадым. Соның барлығын жайып жатырмын. Ауа райы күшті болып тұр. Кеше де осындай күшті болған. Кеше далаға көрпе төсектердің барлығын күнге жайып алдым. Енді қазір менде ужинға гречка қайнаттым осылай. Енді подливка қуырып жатырмын. Қазір фарш өстіп. Фаршты қуыра салдым. Перец, чеснок, сәбіз, зелендарды қазір подлив піскеннен кейін барып бетіне салатын боламын. Подлив пісті, астына өшірдім. Енді үстіне осы перец, чеснок, зелендарды саламын. Морковьті да пісірмейміз. Өстіп араластырып, бетін жаба саламыз. Өте дәмді болады. Істеп көріңіздер осылай. Қазір бетін жауып қоямыз. Гречка деген өте пайдалы тамақ қой. Гречкадан суп та жасаймын, каша да жасаймын, осылай с подливом да жасаймын. Өзім жақсы көрем гречканы. Міне бізде кешкі ас осындай. Бізге ас болсын, сау болыңыздар.